Республика күні қарсаңында Астанада еліміздің денсаулық сақтау жүйесін дамытуға үлес қосып жүрген сала мамандарының құрметіне арналған мәңгі жаса қыран елім Қазақстан атты салтанатты іс-шара өтуде. Мерекелік жиында үздік дәрігерлерге мемлекеттік және ведомстволық наградалар табысталады. Дәл қазір осы жерден тікелей эфирге әріптесім Қуандық Танабас қосылып отыр. Қуандық, қайырлы күн. Осы медицина қызметкерлеріне алғаш рет табысталып жатқан атаққа тоқталып өтсеңіз. Я, қайырлы күн. Республика күні қарсаңында енді еліміздің дамуына атсалысқан елеулі үлесін қосқан барша азаматтарымыз құрметтелуде. Осы қатардан медицина қызметкерлері де табылып отырған өте қуанышты, ақхалатты абзал жандар ұлт денсаулығын сақтауда азаматтарымыздың өмір жасын ұлғайтуға өз үлестерін аянбай қосып келеді. Республиканың денсаулық сақтау жүйесінде бүгінде 271.900 медицина қызметкері, оның ішінде 80.000-нан астам дәрігер жұмыс істейді. Бүгінгі салтанатты шара осынау сала қызметкерлерінің құрметіне арналып отыр. Бұдан бөлек басты айтарым, тәуелсіз Қазақстан тарихында алғаш рет қазақстандық дәрігерлерге бір жолғы ынталандыру төлемі енгізіліп отыр. Сондай-ақ үздік сала қызметкерлері Қазақстанның еңбек сіңірген дәрігері құрметті атағымен марапатталып отыр биыл. Мәңгі жаса қыран елім Қазақстан деп аталған осы салтанатты жиынға өңірлік денсаулық сақтау басқармаларының басшылары, медицина қызметкерлері, сала ардагерлері және де жеке және мемлекеттік медициналық ұйымдардың бас дәрігерлері мен қызметкерлері, сондай-ақ медициналық жоғары оқу орындарының студенттері қатысуда. Ал енді дәл қазір менің жанымда Ұлттық нейрохирургиялық орталығының бөлімше басшысы Файзулла ағамыз тұр. Файзулла мырза, қайырлы күн. Енді осы мерекеміз құтты болсын. Жалпы медицина саласы тәуелсіздік жылдарында, оның ішінде осы нейрохирургия саласының басты жетістіктерін бір қорытындап түйіндеп өтсек сізбенен. Әуенде соңғы 20 жылдың ішінде Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау саласында бірнеше мемлекеттік бағдарламалар іске асырылды. Ол бағдарламалар қыруар қаражат салаға әкелді. Әуенде айта кетейін, 100-ден астам ауруханалар салынды, 100-ден астам емханалар, ФАП, дәрігерлік амбулаториялар салынды. Көп қазіргі таңға сай медициналық құралдар, техника енгізіліп атыр. Енді мамандар оқытылып атыр. Оның бәрі жақсы нәтиже беріп атыр. Өйткені халықтың өмірі ұзарды біраз 70-ден астап. Енді жұқпалы аурулар, басқа аурулар азайып атыр. Соның бәрі жаңағы мемлекеттің денсаулық сақтау саласына қосқан үлесінің белгілері деп ойлаймын. Ал енді нейрохирургияға қатыссақ, енді нейрохирургия орталығы ол анау елбасының жарлығымен ашылған холдингтің ішінде бір орталық. Ол орталықты айтайын, жылына 5000-нан астам операция салады. Ең қиын операциялар. Бұрын олар операциялар шетелде жасалатынды. Енді Қазақстанның азаматтары өзіміздің елімізде ол операциядан жасалады. Одан басқа медицинский туризм дейді, шетел азаматтарды бізде емделеді. 300 шетел адамдардан бізде операциядан өтті осы кейін жылдары. Файзулдан бұза, енді медицина қызметкерлеріне жаңа атақтар тағайындалып беріліп отыр екен. Бұл осы дәрігерлердің жалпы қоғамдағы беделін қаншалықты арттыра түседі? Ол, мен ойлаймын, денсаулық сақтау саласының қызметкерлерінің беделін өте жоғары көтереді. Өйткені бұрын совет үкіметінің кезінде заслуженный врач деген белгі болған, содан кейін ол ондай белгі болған жоқ. Қазіргі жаңа уақытымыз өте тығыз болып тұр. Мереке құтты болсын. Енді бүгінгі салтанатты шара өнер иелерінің тамаша салтанатты концертімен қорытындылатын болады. Біз алдағы шығарымдарда осы жайында толығырақ айтатын боламыз. Мендегі ақпарат әзірге осындай. Қуандық, ақпаратыңызға рахмет, сау болыңыз.